Табиғат қорғаушылар Каспий теңізі мен Жайық өзеніндегі заңсыз балық аулаушыларды көліксіз және құрал саймансыз қалдырды. Браконьерлікке жол жоқ атты акция кезінде мамандар 20-дан астам көлік тәркілеген. Дегенмен заңсыз балық аулаушылар арасында мотоциклді пайдаланушылар көп дейді табиғат инспекторлары. Ол мұз үстінде және жолсыз жерлермен жүруге өте ыңғайлы. Браконьерлер бұл көлік түрін құқық қорғаушылардан қашып құтылу мақсатында да жиі пайдаланады. Сондай-ақ оны құзырлы органдарға тіркемей-ақ мініп жүруге әбден дағдыланып алған. По итогам акции задержано всего 20 транспортных средств. Акция қорытындысы бойынша 18 мотоцикл және 2 жол талғамайтын көлікті қолға түсірдік. Оған қоса заңсыз ауланған 2 тонна қара балық пен 12 келі қызыл балық тәркіленді. Құқық бұзған 67 азаматқа қатысты әкімшілік іс көтерілуде. Тағы 3 адамға қатысты сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдары жүргізіліп жатыр.